Жүсіпбек Аманов атындағы театрда премьералар апталығы басталды. Көрермендер әуелі күзгі махаббат комедиясын тамашалады. Ал премьераға Алматы қаласынан театр сыншылары мен зерттеушілер де арнайы келген. Алыстан келген қонақтар алдымен бүгінгі театр әлеміндегі өзгерістер мен жаңашылдықтар, іргелі оқу ордасы мен өңірлер арасындағы байланыс мәселесі бойынша аз кем әңгіме құрды. Басты мәселе жастардың театрға келуі және оған жол ашу. Қазіргі кезде облыстық театрларға мамандарды жіберу мәселесі үлкен мәселеге айналып отырған жасырмаймыз. Оның басты себептерінің бірі облысқа келетін жас жаңағы мамандарды осы жерде үймен қамтамасыз ету жағы сәл қолға алынбағандықтан да көптеген жұмыс жасауға келген актерлар шыдай алмай, жалпы Павлодарға ғана емес, бүткіл Қазақстан бойынша сондай үлкен қиыншылықтарға тап болып жатады. Ал кейбір жергілікті әкімдік қолдаған жағдайда мамандарды сақтап қалып, алып қалып, өздерінің труппасын жаңа актерлерменен толықтырып жатқан ұжымдар да өте көп. Десе де Аймауытов театрының шығармашылық жолы қарқынды. Қатарынан үш премьераның ұйымдастырылуы осыны көрсетеді. Көрермендерге алғашқы күні Надежда Птушкинаның «Күзгі махаббат» қойылымы ұсынылды. Мен сені жалғыз тастап барам. Күйеуімсіз, балаларымсыз, достарымсыз. Әділдік қайда? Неге сен жалғыздықтың ішінен өз жолыңды табуың керексің? Неге? Неге? Бұл кезінде 60 пен 90 жылдар аралығында осынау СССР аумағында, Қазақстанда бұл кәдімгідей біраз жүрген бұл пьесаны біраз мен деген театрлар қойған, солардың репертуарында бұл бір жыл емес 4-5, 10 жылға дейін ойналған актерлардың поколениесі ауысып отырған дегенде бұл кезінде үлкен жаңағындай бір мәселеге ие болған, тақырыпқа ие болған. Бұл қойылымға қайта оралудың өзіндік себебі бар дейді театр ұжымы. Ондағы айтылған ойлар мен көтерілген мәселелер бүгінде маңызды. Тімкәс кемпір мен оның жалғызбасты қызының өміріне өзгеріс әкелген кейіпкерді адасқан бақ деуге де болар. Кім? Танючик! Бұл мен! Ку-ку! Кешіріңіз, мамасы! Татьянаны шақырып жүрміш. Мен Татьяна. Қойылым барысы сатира мен юморға толы. Осылайша Аймауытов театры жаңа қойылыммен өз көрермендерін асыға күтеді. Жанасыл Серікбол, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.